Аладоп Бәсекес аяқталды. Шахтер стадионында Аула футбол лигасының жеңімпаздары марапатталды. Толығырақ келесі бейнесюжетте. Аула футбол лигасы жасөспірімдер үшін жазғы уақытта өткізілетін ең танымал әрі қызықты спорттық шараларының бірі. Жоба жыл сайын дәстүрлі түрде Қарағанды қаласының мәдениет тілдері дамыту, дене шынықтыру және спорт бөлімінің күшімен сондай-ақ қала әкімдігінің қолдауымен жүзеге асырылады. Бүгін өзіңіз көріп отқандай, жылда дәстүрлі түрде өткізілетін Аула футбол лигасы жобасы шеңберінде кезекті марапаттау рәсімі өтетін болады. Яғни осы жылы бұл ойын 12, 14, 15, 17 және 18 және одан жоғары жас аралығында жас топтарында өткізіліп отқан жарыс Аула командалары арасында. Өткен жолы біз дәл осы жерде 12-14 жасты марапаттап едік. Бүгін енді 9-шы шілде мен 16-шы шілде аралығында өткен ойындар нәтижесінде 15-17 жас аралығындағы ойыншыларды марапаттайтын боламыз, командаларды марапаттайтын боламыз. 9-16 шілде аралығында қала аудандарының 45-тен астам командасы 15-17 жас санатында бақ сынасты. Жеңімпаздар 50, 100 және 150 мың теңгелік ақшалай сыйлықтармен және кубоктармен марапатталды. Сондай-ақ жалпы нәтижеден бөлек төрешілер алқасының талқылауымен үздік номинациялар бойынша жекелеген ойыншылар марапатталды. Әрине, жалпы енді бұл біздің жобадан көптеген ойыншыларымыз әрі қарай өсіп, үлкен жобаларға қатысып отыр. Ол республикалық та жарыстар, сонымен қатар кейбіреулері де тіпті құрама командалардың құрамында кіріп отыр. Сондықтан бұл енді шынымен жақсы ойыншылар үшін көзге түсерліктей бір жақсы сондай мүмкіндік. Енді әрі қарай енді шынымен де спортпен өз өмірін байланыстырып осы мансапты таңдайтын болса. Салтанатты шара республикалық лига кубының 3-ші турындағы Астана мен Қарағандылық Шахтер арасындағы матчпен жалғасты. Бұл ойындағы жеңіс екі команданың да плей-оффқа шығу мүмкіндігін айтарлықтай арттырады. Естеріңізге сала кетейік, бұл командалардың премьер-лиганың бірінші айналымы шеңберіндегі кездесуі 1-0 есебімен Шахтердің жеңісімен аяқталған болатын. Жерлестерімізге сәттілік тілейміз. Еркеғали Бекболат, Шалқар Алтынбеков, Николай Шевелев, 5-ші арна.